сырласу айдары достар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар күйеуімді бір көргеннен ұнаттым деп айта алмаймын қазанның түпкі күйесі секілді қаралығы мені шошытқан еді жүре бара оның бойынан өзіме ұнайтын қасиеттерді біле бастадым әсіресе сөзге шеберлігі ұнайтын өзім аса сөзсең емеспін көп жерде ақымды жегізіп сөз қайтара алмайтын бос белдеулігімнен көп жапа сегуші едім менің ақылымды сол беретінде яқ ақ көңілім құлады да тұрды сонымен не керек көп өтпей шаңырақ көтердік алғашында тату тәтті айрандай ұйыған отбасы едік еншімізді алып бөлек шыққаннан кейін күйеуімнің пышақ қайрай алмайтынын тым енжар тым жалқау екенін бірақ білдім еркек басымен мені асырай алмайтынына да кеш шығындым амал жоқ білекті сыбанып өзім жұмыс істедім азаннан кешке дейін салпақтап жұмыста жүргенімде ол үйде дар қарап алаңсыз жата беретін ақша тапсаңшы десең неңе жеткізе алмай жатарсың деп қайта өзіңді кінәлайтын бармағымды шайнағаннан басқа амал жоқ тұңғышымды босанғаннан соң амал жоқ оның жұмысқа шығуына тура келді жанын күтіп бар тәтті дәмдіні жеп үйреніп қалған басы алғашында қатты қиналып жүрді өмір бойы мені асырап өтеді деп ойласа керек Бас салбырап тіптен жініп кетті балам жасынан аса балабақшаға беруге асықпадым әбден менің мойныма мініп алған байғыс біраз өзі де тырбаңдап ысыласын ысылап жүрсін дегенім ғой кішігірім өндіріс орнында жұмыс істейтін ол бірте бірте үйге кешігіп келетінді кейде ішіп келетінді шығарды достары кездесіп қалыпты әріптестерінің днюхасы боп қалады әйтеуір бітіп болмайтын сылтау бара бара мен оның үстінен арзан тұратын әтіртің иісін байқа бастадым бұл не десем жұмыста ылғи әйелдер істейді қасымда отырады ары отыр бер отыр деп айтайын ба енді деп ашыланады. ол мұнымен жанаспаса иіс қалай сіңіп қалмайтын шығар телефонмен ұрланып сөйлесетінді шығарды үйге келе сала телефонын өшіріп тығып тастайды әрине ұрының арты қусы екені белгілі ақыры мен оның жұмысындағы бір әйелмен әмпе жәмпе болып жүргенін білдім ішім өртеніп кеткендей болды үйде ұлы айқай туды кет құры деп ең зәрлі сөздерді деп ол қолын бір сілтеп кеткенімен көп қайтып келді бірден суып кеттім оның қойнында жату мен үшін азапқа қайналды. одан жиіркенетін болдым қасымда жатса оның көңілдесін аймалап құшақтап жатқаны елестеп кетеді де жыным қозып аласырамын. бұдан кейін өмірім шым шытырық болып кетті әлгі әйел әбден әккіленіп алған біреу бара бара басынатынды шығарды үй телефонына қоңыраулатып пәленшені шақырып жіберші деп күйеуімнің атын айтады кімсің десем әйелімін дейді одан бетер шынданатынмын талай мәрте айғайластық айтпаған сөзім қалмады естуімше бірнеше күйеуге тиіп шыққан оны күйеуіме айтсам естімегендей болады екеуміз көп ұрсысамыз үйде береке жоқ ақыр соңында ажырасайық дедім сөйтсем жоқ мен сенімен тұрамын кетпеймін деп күйдірді отбасымды сақтап қалайын құрысын бәрі ұмытайын деп бар күшімді салдым ұрыса бермейікші деп оған тіптен сөйлемейтін болдым бірақ ішімді жайлаған күйік басылмайық қойды күйеуім ішіп алса ішінде бір сырын сақтамай ақтаратын әдеті бар еді бір жолы қатты мас болып келгенінде ішіндегі қоясын ақтарды бармайын десем де қалай барып қойғанымды білмеймін аяғым тартады да тұрады не істеймін енді мені басқа жаққа алып кетші өтінемін ұмытайын деп жалынды тағы бірде мен оны қайтем Мен, мен ғана жүрет дейсің бе басқа еркектермен де сөйлесіп жүргенін байқадым туып беріп жатқан баласы жоқ мен қайтем оны тастаймын деді содан ол тізеле бастады үйге ерте келеді есін жия бастады ақырында күйеуімнің көңілдесі басқа да бір қалталы еркекті қармағына іліндіріп сонымен кеткенін естідім отбасым тынышталды бірақ көңілде бір сыз қалды мен одан жеркеніп те тұрамын бүгінде отбасы ошақ қасы деген сырласу айдары сіздердің көңілдеріңізден шығады ма әрқайсысында әртүрлі тағдыр шертіледі бірін оқып тыңдап қалсаңыз екіншісінде мүлдем басқа тағдыр екен сіздер осы сырласу айдарын жалғастыра бергенімді қаласаңыздар пікір бөліміне өз ойларыңызды жаза отырыңыздар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар